тестілеу модулінде онлайн верификациядан өту. Верификация – ақпараттың растығын, нақтылығын және бастапқы деректерге сәйкестігін тексеру технологиясы. Біздің жағдайда бұл қолданушының фотосуретін салыстыру арқылы түпнұсқалығын тексеру. Пайдаланушыны верификациялаудың міндетті шарттары – жеке карточкада фотосуреттің болуы, қосылған және белсенді веб-камера. Жүйе верификацияны іске қосқанға дейін жабдықты тексеріп, камераға кіруге рұқсат беруді сұрайды. Тестілеу модулінде жұмысты бастамас бұрын және тестілеуден өтудің барлық уақыты бойы веб-камера белсенді екеніне көз жеткізіңіз. Және сіздің бетіңіз веб-камераның алдында қалуын қадағалаңыз. Өйткені верификация жүзеге асырылатын болады. Сондай-ақ, сіз барлық қажетті заттарыңыздың қол астыңызда екеніне, орныңыздан тұрып, компьютерден тестілеу аяқталғанға дейін алшақтамайтыныңызға көз жеткізіңіз. Веб-камераның алдында бетіңіз біркелкі жарықтандырылатындай, ал артыңызда немесе веб-камераның бүйірінде жарық көздері болмайтындай етіп отырыңыз. Тестілеуден өту кезінде басқа қойындыларды немесе қосымшаларды ашуға тыйым салынады. Аудио гарнитураларды және басқа да көрнекі кеңестерді пайдалануға жол берілмейді. Жүйені алдау әрекет анықталған жағдайда тестілеуден өту қорытындысы бойынша тестілеуден өту кезінде верификация ережелерін бұзғаны үшін тиісті құрылымдық бөлімше қызметкерінің шешімі бойынша сіздің тестілеуден өту бағаңыздың күші жойылуы мүмкін. Баға аннуляцияланған жағдайда сізге ішкі хабарлама жүйесі арқылы тиісті хабарлама жіберіледі. Модульдің функционалдық мүмкіндіктері. Тестілеуді бастау үшін негізгі мәзір тізімінде тестілеу модулін таңдау қажет. Ол тағайындалған тестілердің тізімінен, сондай-ақ верификация мен тестілеуден өту ережесін қамтитын сілтемеден тұратын модульдің негізгі бетіне өткізеді. Ереженің мазмұнымен танысу үшін сілтемеге басу қажет. Содан кейін ереже мәтіні бар бет ашылады. Тестілеуден өтуге рұқсат беретін верификация процесін өту үшін тағайындалған тестілеу жолында тексеруден өту сілтемесіне басу қажет. Басқанда верификациялау және тестілеуден өту ережесінің мәтіні бар қалқымалы терезе ашылады. Онымен танысу және тексерумен тестілеу үдерісін өту ережелерімен таныстым өрісіне белгі қою қажет және жалғастыру батырмасын басу қажет. Одан әрі верификация процесі жүзеге асырылатын қалқымалы терезесі бейнеленеді. Терезе төмендегілерді қамтиды. Жеке карточкадан алынған фотосурет, қалқымалы терезенің сол жағында көрсетілетін білім беру мекемесінің қызметкерлері жүктеген сіздің фотосуретіңіз. Жүктелген фотосурет болмаған жағдайда сіз фотосуретті жеке карточкаға жүктеу үшін білім беру мекемесінің тиісті құрылымдық бөлімшесіне жүгінуіңіз қажет. Тестіленуші фотосуреті онлайн режимінде веб-камерадағы кескін көрсетіледі. Верификациялау процесін бастау үшін сізге веб-камера арқылы фотосурет жасау қажет. Ол үшін алдымен фотосурет жасау батырмасын басып, кейін тексеру батырмасын басу қажет. Тексеру батырмасы, егер жеке карточкада фотосурет тестіленушінің фотосуреті болмаса, немесе егер сіз верификациядан өту үшін барлық талпыныстарды қолданып қойсаңыз, белсенді болмауы мүмкін. Егер верификацияның барлық талпыныстары сәтсіз қолданылса, сізге қосымша талпыныс беру үшін білім беру мекемесінің тиісті құрылымдық бөлімшесіне жүгіну қажет. Верификациялау процесін жүзеге асырғаннан кейін жүйе жеке карточкадағы фотосуретті және алынған фотосуретті нәтижесі өрісінде түрлі түсті индикация мен пайыздық қатынаста салыстыру нәтижесін көрсетеді. Жасыл – бұл верификация сәтті өтті, қызыл – бұл верификация өтпеді дегенді білдіреді. Сонымен қатар верификациядан өту әрекетін талпыныс қолданылу өрісіне жазып қояды және сіз пайдаланған талпыныстар санын, сондай-ақ верификациядан өту талпыныстарының максималды санын көрсетеді. Егер верификация сәтсіз өтсе, тестілеуден өтуге рұқсат берілмейді. Егер верификация сәтті өтсе, онда сізге сол терезеде тестілеуден өту сілтемесін басу арқылы тестілеуден өтуге рұқсат ашылады. Тестілеуден өту барысында жүйе кездейсоқ тәртіппен фотоға түсіруді жүзеге асырады. Және жүйемен жасалған фотосуретті жеке карточкадағы фотосуретпен тексеретін болады. Барлық уақыт бойы экранның оң жақ бұрышында веб-камерадан алынған суретті көрсететін аймақ көрсетіледі. Жүйе сізді веб-камераның қосылуының жоғалғаны туралы тиісті хабармен хабардар етеді. Және тестілеуді тапсыруға, сонымен қатар жүйенің басқа компоненттеріне ауысуға қол жетімділікті бұғаттайды. Сондай-ақ тестілеуге берілген уақыт тоқтатылмайды. Сондай-ақ жүйе верификацияның төмен нәтижесінен сіздің компьютеріңіздің алдында болмауыңыздан және тестілеуден өту кезінде жасалған қанағаттанғысыз фотосуреттер жиынтығынан құралатын рұқсат етілген бұзушылықтар санынан асып кеткен жағдайда алынған нәтижені көрсете отырып тестілеу аяқталғаны туралы тиісті хабарламамен сізді хабардар етеді.